Tokyo Olimpiadası басталғалы қазақ спортына түбегейлі өзгеріс керектігін айтып талай азамат шулады. Мұрат Әбенов секілді қоғам белсенділері спорт федерацияларының президенті олигархтар емес кәсіби спортшылардың өзі болу керек десе, Пекинде бокстан алтын медаль алған Бақыт Сәрсекбаев отандық үлкен спорттың көлеңкелі тұстары көп екен. Мықты бапкерлер жұмыссыз жүргенін айтты. Ал ширек ғасырдан бері спорт саласын зерттеп келе жатқан Қыдырбек Рысбек ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтан спортқа түбегейлі реформа жасауды сұрап отыр. Толығырақ Айбар Төлжанұлы айтып бермек. 35 жылдан бері еліміздегі спорттағы кемшілікті батыл айтып жүрген Қыдырбек Рысбек онсыз да шала жансар ұлттық рухымыздың биылғы олимпиададан кейін тағы сынғанына ашынып жүр. Мұның бәрі қалтасының қамын ойлайтын басшылардың кесірі деп есептейді. Елімізде спорт федерацияларын Үміт Шаяхметова, Кеңес Рақышев, Даниал Ахметов, Жанат Түспеков секілді саясат пен қаржы фигуралар басқарады. Ал Қыдырбек Рысбек ол орынға ұлт үшін тер төгетін нағыз спорт жанашырлары бару керек дейді. Ұлттық олимпиадалық комитетте Қазақ спортына тұлға болатын деген азаматтар жоқ. Спортқа тұлға болатын, спорттың ғылымынан хабары бар, спорттың тарихынан хабары бар. Ұлттың намысқа кәдімгі оң иығын төсеген мықты ол жерде үлкен азаматтардың көріп тұрған жоқ. Тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы ең нашар тұсы, ең нашар қызметі дәл осы Токио Олимпиадасында көрініп қалды. Соңғы кездері Мұрат Әбенов бастаған кей белсенділер де спорттың тізгіні олигархтарда емес, кәсіби спортшыларда болу керек дегенді жазып жүр. Ал Бейжің олимпиадасында бокстан алтын медаль алып, қазір Алматыда ресми жұмыссыз жүрген чемпионымыз Бақыт Сәрсекбаев қазір жанашыр басшылар жоқ дейді. Көліксіз сұхбат беруге автобустан түсіп жаяу келген боксшының айтуынша, федерациялардың президенттері қомақты қаржы тауып бергені болмаса, спортты дамытып жатқандар шамалы. Өзінің орнында адамдар емес. Істеп атқан негізі. Оны қос қарасы басқа адамдар қой керек. Олимпиада чемпиондар керек сол жұрта. Чемпион мейірлер керек. Сол спортқа кім қатынасы бар, соған сұяққа кіргізу керек. Спортқа жауапты министрлікті Ақтоты Райымқұлова басқарғанымен олимпиадаға кім баратынын, оларға қанша ақша бөлінетінін олимпиадалық комитет шешеді. Токиоға қазақстандық спортшыларға бас көз болып кеткен Елсияр Қанағатов, кемшілік барын жасырмаймын, ал федерациялардың президенті кім болатынына араласа алмаймыз деді. Кемшіліктерімізді түсініп, болашақта қандай шаралар қабылдау керек екеніміз бірге жұмыс атқарамыз, бірақ кадр мәселесі ол қоғамдық ұйым өзі шешеді. Жауабын осылай қысқа қайырған Қанағатов үш күннен кейін елге оралып, халықтың барлық сұрағына жауап беру үшін арнайы баспасөз мәслихатын өткіземіз деп уәде берді. Айбар Төлжанұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информ бюро, Нұрсұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.